Маманың ашуланғанда айтатын сөзі. Айтпай ақ қояйыншы. 6 жылда бір нервісіне тиген шығарсың, айтсай, айт. Айт, айт. Айтпай ақ қояйыншы. Мынау не, қандай сөз, құлағым айтшы хотя бы. Микрофон мына жақта. Неге? Болмайды айтуға, ұят болады. Так, сен ше? Білмеймін. Ашуланбады әлі. Сон Құдай көрсетпесін саған. Сен айтпайсың ба? Айтпаймын. Бауыржан, неше жыл болды үйленгеніңе Қарлығашқа? 30-дан асып кетті, 30-дан 35 жыл примерно. 35 жылда бір нервісіне тиген шығарсың, ашуланғанда айтатын сөзі. Сен де тормозить етеді екенсің ғой. Қарлығаштың алдында сен де, жұрттар сенің алдында дірілдесе, сен Қарлығаштың алдында дірілдейді екенсің ғой. В общем, пациенттер түсініп аңдар. Кім кімнің алдында мандраж ұстайтынын. Айтсай, қандай сөз айтады ашуланғанда? Жоқ, маған ғой ашуланбайды ғой. Балаларына ёб твою мать дейді. Мынау, в общем, 2020-ның картобы болды жарылған. Жарды.